Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін көтетін тақырыбымыз Азия елдерінің жалпы сипаттама. Сабақтың мақсаты Азия елдерінің географиялық орны, халқы, діні, табиғат ресурстары, өнеркәсібі, шаруашылық салалары туралы білім беру. Жалпы Азия елдері дүниежүзінің бөлігін 44 миллион километр жерді алып жатыр. 40-ға жоқ мемлекет кіреді Азия елдеріне, қатарда көріп отқандай. Ең ірі мемлекеттері бар: Қытай мемлекеттері, Қазақстан, Сауд Арабиясы, Үндістан мемлекеттері бар. Жалпы Азияның өзін экономикалық 5 аймаққа бөлеміз. Бірінші, оңтүстік батыс Азия елдері. Оған 17 мемлекет кіреді: Израиль, Ирак, Иран, Йемен, Ливан, Грузия, Кипр, Сирия, Түркия, Бахрейн, Катар, Кувейт, Бруней, Біріккен Араб Әмірлігі тағы басқа мемлекеттер. Оңтүстік Азия елдері. Гималай тауына оңтүстікке қарай 7 елді қамтиды. Жер шарының 4% алып жатыр. Үндістан, Пакистан, Бангладеш, Ауғанстан, Шри-Ланка, Мальдив, Непал, Бутан мемлекеттері. Сонымен қатар орталық Азия елдері: Қазақстан, Өзбекстан, Түркменстан, Тәжікстан, Қырғызстан. Шығыс Азия елдері: Жапония, Монголия, Қытай, Солтүстік Корея, Оңтүстік Корея елдері. Және оңтүстік шығыс Азия елдері: Вьетнам, Индонезия, Лаос, Мьянма, Сингапур, Филиппин, Бруней, Малайзия, Таиланд, Камбоджа мемлекеттері. Жалпы Азия елдерінің халқына келетін болсақ, Азия елдері қазір кезде 4 миллиард 351 миллион адамнан тұрады. Яғни азиялықтар жер шарының 60% алып жатыр. Дүниежүзінің 10 елдің қатарының ішінде шетелдік Азия 6 елі енеді. Азия халқының ұлттық құрамы алуан түрлі. Көп ұлтты мемлекеттер, мысалы Үндістан мемлекеттері, Қазақстан, Қытай мемлекеттері. Сонымен қатар бір ұлтты мемлекеттер: Корея, Жапония, Арабия, Солтүстік Корея мемлекеті бір ұлтты мемлекеттер. Сонымен қатар Азияда 17 елде ислам дінін ұстанады. Тығыздығы жөнінен Бангладеш бірінші орын алады. Халқы жөнінен Қытай мемлекеті бірінші орын алады. Тығыздығы жөнінен Бангладеште 1127 адамнан келеді. Сингапурда 4000 адамнан келеді. Және халқы аз, жер көлемі көп үлкен мемлекеттер бар. Мысалы, Қазақстан 5-6 адамнан келеді 1 километр жерге. Монголия 1 километр жерге 2 адамнан келеді. Халқының өсім кестесі. Сонымен қатар кен байлықтары оңтүстік батыс Азия елдерінде, мына картада көріп қалған оңтүстік батыс Азия елдерінде мұнай өнеркәсібі, Сауд Арабиясы, Біріккен Араб Әмірлігі, Катар, Кувейт мемлекеттері бірінші орын алады мұнай жөнінен. Екінші, орталық Азия елдерінен Қазақстан астық өнеркәсібі, Өзбекстан мақта өнеркәсіп жөнінен алдыңғы қатарда. Монголия мал шаруашылық жөнінен өнеркәсіп жақсы дамыған. Қытайда өнеркәсіптің көп деген түрлері көмір өнеркәсібінен бірінші орын алады. Үндістан мемлекеттер шай өнеркәсібінен, Пакистан шай өнеркәсібінен. Мына жерде оңтүстік Азия, оңтүстік шығыс Азия елдерінде күріш өнеркәсібінен 90% күріш өнеркәсібінен алдын қатарда. Енді кейбір мемлекеттерде табиғат байлықтары аз. Мысалы, Жапония мемлекеттер табиғат байлықтары өте аз, бірақ ғылым мен техниканың өнеркәсібінде жөнінен алдыңғы қатарда орын алып отыр. Мысалы, индустриясы дамыған елдер: Корея, Сингапур, Таиланд. Индустрия дегеніміз техника, технологиясы дамыған мемлекеттер алдын қатарда. Мұнай экспорттайтын елдерді айттым. Ұлттық табысы төмен: Индонезия, Пакистан, Бангладеш, Вьетнам мемлекеттері. Мешеу ақталған мемлекеттер: Ауғанстан, Бутан, Йемен, Камбоджа, Лаос, Мьянма, Непал мемлекеттері. Сонымен қатар Азия жерінде солтүстік жарты шағаттан барлық климаттық белдеуде орналасқан. Құрғақ жерлер, мысалы Азияның оңтүстік батыс жерлері немесе таяу шығыс деп атаймыз, бұл жерлерде құрғақ
климатты құрғақ, субтропик, климатты құрғақ еге жатады. Бұл жерлерде, жаңа айтутың мұнай өнеркәсібі, көп жерлерде жаңа мал шаруашылығымен айналысады. Ылғалды суармалы жерлер Қытай мемлекеттерінде, Үндістан мемлекеттеріне көптеп кездеседі. Тағы мысалы туризм дамыған мемлекеттер, Индонезия, Таиланд, мына оңтүстік шығыс Азия елдерінде өте жақсы дамыған туризм. Енді Азия елдерінде жалпы шаруашылығын айттық, өнеркәсібі жаңа айттық, экономикасы дамыған, ең дамыған мемлекеттер Жапония мемлекеттері. Табиғат ресурстары аз болғанмен ғылыми техниканың, технологияның білім жөнінен Жапония мемлекеті ең бірінші дүниесінде бірінші орын алып тұр. Жалпы Азия мемлекеттерін айттық, теңізге шыға алатын мемлекеттер бар. Мысалы Жапония мемлекеттері, Қытай мемлекеттері, Корея мемлекеттері, мына жерде оңтүстік шығыс Азия мемлекеттері теңіз арқылы басқа мемлекеттерге байланыс, экономикалық байланыс өте жақсы жүреді. Теңізге шыға алмайтын мемлекеттер бар, мысалы Қазақстан, Моңғолия, Өзбекстан мемлекеттер теңізге шыға алмайды. Бұлар ана басқа елдерге қарағанда жай дамиды. Жалпы Азия елдерінің ең биік тау, тауларына қыраттар Памир, Тяншан, Тибет, Гималай, Гиндикуш, Қарақорым. Түбектері Таймыр түбегі, Чукот түбегі, Камчатка, Корей, Үнді-Қытай, Декан, Аравия, Кіші Азия, Үнді түбектері. Жалпы Азияның мемлекеттерінде жаңа айтып өткенде халқы демографиялық саясат жүргізеді. Мысалы, Қытай мемлекетінде демографиялық саясат бір отбасына бір бала деген саясат жүргізеді. Үндістан мемлекеттерінде сол сияқты бір отбасына екі бала деген саясат жүргізеді. Жалпы Азия мемлекеттерінде халқы көп мемлекеттер өте бүкіл дүниежүзінің 60% осы Азия елдері алып отыр. Сонымен қатар Азияда республикалық мемлекеттер бар, федеративті мемлекеттер бар, монархиялық елдер бар. Республикалық елдерге Қазақстан, Өзбекстан, Түркия, Қытай мемлекеттері, Корея мемлекеттері, республикалық мемлекеттер жатады. Ал енді федеративті мемлекеттер Пакистан, Үндістан мемлекеттер федеративті елдерге жатады. Монархиялы елдерге Азиядағы Сауд Арабиясы, Біріккен Араб Әмірлігі, Катар, Кувейт, Бруней мемлекеттері, сонымен қатар Жапония мемлекеттері, Малайзия, Вьетнам мемлекеттері конституциялық, монархиялық елдерге жатады. Жалпы 14 монархиялық ел бар. Кер байланысқа жүргізсек, шетелдік Азия географиялық орны жөнінен осыны кескін картаға түсіресіздер. Жер көлемі, географиялық орны, ең биік таулары, және Азиядағы демография саясат жүргізетін мемлекеттер бар. Қай елдер, мысалы Қытайдың саясаты қандай, Үндістанның саясаты қандай, Қазақстанмен саясатын бәрін байластырасыздар. Және Азияда табиғат ресурстары қандай? Қандай табиғат ресурстары? Қандай табиғат ресурстарына бай мемлекеттер бар? Кейбір мемлекеттер табиғат ресурстары аз, бірақ экономикасы дамыған мемлекеттер бар. Осыны салыстырасыздар. Жалпы Азиядағы мемлекеттер, 40-тан астам мемлекеттерді жаңа 5 экономикалық ауданға біріктірдік. Сол 5 экономикалық ауданды кескін картаға түсіресіздер. Жақсы, сау болыңыздар, балалар.